Қадірлі көрермендер, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының сайлауына байланысты арнайы шығарылымды назарларыңызға ұсынамыз. Орал қаласында учаскелерде сайлау ұйымшылдықпен өтуде. Шахар тұрғындары таңғы 7-ден бастап дауыс беру орындарына келіп өз таңдауларын жасауда. Орал қаласындағы нөмірі 453 сайлау учаскесінде 2336 сайлаушы тіркелген. Маңызды іс-шараның заңға сәйкес әділ әрі ашық өтуін саяси партиялардың сенімді өкілдері мен тәуелсіз байқаушылар бақылап отыр. Бүгін еліміз тағы бір маңызды саяси оқиғаға қадам басты. Көп партиялы парламент жасақтауға бел буған Қазақстан халқы ел парламентінің мәжілісі мен мәслихаттарында бақ сынап жатқан саяси партияларға дауыс беруде. Тұтас еліміздегідей Орал қаласында да таңғы сағат 7-де сайлау учаскелерінің есігі айқара ашылды. Біз қазір Құрманғазы атындағы Саз колледжінде тұрмыз. Мында нөмірі 453 сайлау учаскесі орналасқан. Сайлау учаскесі таңғы 7-ден бастап жұмыс істеуде. Бүгінгі сайлау карантин жағдайында өтіп жатқандықтан санитарлық талаптардың сақталуы басты назарда. Сайлау залында әр 3 сағат сайын санитарлық тазалық жүргізіледі. Сайлаушылардың медициналық бетперде тағуы, арақашықтық сақтауы қатаң қадағаланады. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан бозала таңмен таласа тұрып сайлау учаскесіне келушілердің қарасы аз болмады. Нөмірі 453 сайлау учаскесінде барлығы 2336 сайлаушы тіркелген. Бұл жолы да әдеттегідей ерте тұрған ердің ырыс артық, ерте тұрған әйелдің бір ыс артық деген тәрбиемен сусында өскен аға ұрпақ өкілдерінің қатары басымырақ. Еліміздің болашағы үшін сол әдейі ерте тұрып бірінші осы кіріп сайлауға қатысып өзіміздің таңдауымызды жасап кеттім. Міндеттіміз негізі. Елдің болашағы үшін кім болса да барын салады ғой. Өзіміздің бәріміздің балдарымыз бар. Солардың болашағы үшін. Енді бұл науқан сайлау баяғыдан дауыс беріп жүрміз. Сол сияқты ертерек келіп дауыс беріп жатырмыз. Семьямызбен келіп жатырмыз. Сайлау күні осы ертемен тұрып осы сайлауға беріп кетейік деп дауысымызды семьямызбен келіп жатырмыз. Осындай халқым үшін, елім үшін, отаным үшін дауыс беріп келдім. Дауыс беру келдім. Көкімді келдім. Демалыс күніне қарамастан сайлау учаскесін бетке алған оралдықтардың қатары сағат санап көбейе түсті. Таңертеңгі сағат 10-ға дейін 100-ге жуық сайлаушы өз таңдауын жасап үлгірді. Олардың қатарында облыс әкімі Ғали Есқалиев те бар. Енді бәріміз үшін сайлаушы ретінде әрине ол мен болашағым сайлауы, сондықтан мен үшін ол маңызды күн. Енді алдағы 5 жылда мына сайлаудың қорытындысы бойынша анықталған біздің депутаттарымыз әрине алдағы 5 жылда мына халықтың аманаттарын өз уәделерін ұмытпай елге халыққа деген жұмыс істеу керек. Өңір басшысы ел дамуында аса маңызды таңдау жасалатын сайлау күні азаматтар неғұрлым белсенді болса депутаттар соғұрлым жауапкершілік арқалаған түсінетін айта келе облыс тұрғындарын саяси науқаннан тыс қалмай өздерінің сайлау учаскелеріне табылып таңдау жасауға шақырды. Енді өздеріңіз көріп тұрсыз, барлық сайлау учаскелері санитарлық нормаларға сай жабдықталған. Кісілерге тегін маскалар беріледі. Біздің қоғамдық көлік бүгінде тегін, сондықтан барлық сайлаушыларды, барлық жерлестерімді осы өз дауысын беру, өз болашағын айқындау үшін мұнда келіп дауысын беруге шақырамын. Электоралды кезеңнің заңнамалық талаптарға сай өтуін саяси партиялардың сенімді өкілдері халықаралық және тәуелсіз бақылаушылар бақылап отыр. Бүгін сайлау учаскесі ашылғалы бері сайлау барысын бақылаудамын. Сайлау үрдісі сайлау туралы заңға сәйкес ұйымдастырылған. Санитарлық талаптардың орындалып жатқан көрініп отырмыз. Тұрғындардың белсенділігінде жоғары бағалауға болады. Жалпы сайлау барысының әділ әрі ашық түрде өтуін сайлау біткенше бақылауда ұстайтын боламыз. Ел тағдыры таразыға түсіп жатқан маңызды науқанға оралдықтар үлкен маңыз беріп, белсенділік танытып жатыр. Дауыс беру бүгін кешкі сағат 8-ге дейін жалғасатынын айта кеткен жөн. Бұл күні тұрғындар сайлау учаскелеріне қиындықсыз қатынау үшін қаладағы барлық қоғамдық көліктер тегін қызмет көрсетуде. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы. Оралдағы 55-17 әскери бөлімшесінде маңызды іс-шара таңғы 6-да басталды. Қоғамдық тәртіпке тікелей жауапты ұлттық ұлан сарбаздары басқалардан 1 сағат бұрын сайлау учаскелеріне келіп, өз таңдауын жасады. Нөмірі 479 сайлау учаскесінде болып, алғаш рет дауыс беруші әскери қызметкерлердің пікірін тыңдап келген журналист Лұқпан Елеудің бейнематериалы. Таңғы 6-да дауыс беруді бастаған нөмірі 479 сайлау учаскесінде 55-17 әскери бөлімшесінің сарбаздары мен сардарлары әскери тәртіпке сай дәл уақытында келді. Менің дауысым маңызды деп келген осы әскери бөлімшенің сарбазы қолғанат әшіріп, өзге әріптестері сияқты егемен еліміздің өркендеуі үшін таңдауын жасады. Мен ризамын. Себебі осындай керемет бейбітшілігім мығзымас мемлекетте
отан алдындағы азаматтық борышымды адал атқарудамын. Ата-бабаларымыз бейбітшілікті сақтап қалу үшін қаншама қан мен тер төкті. Біз де тілімізді, дінімізді ұмытпай, барға қанағат тәуелсіздікте ғұмыр кешіп жүргенімізге рахмет. Әскери бөлімшеде азаматтық борышын өтеп жатқан сарбаздар мен сардарлар елдің дамуы мен ынтымақ үшін дауыс беруде. Бөлімшеде орналасқан 479 сайлау учаскесіне 460 адам таңдау жасауға ниет білдірген. Сайлау комиссиясы төрағасының айтуынша, пандемияға байланысты санитарлық талаптар толық сақталған. Бүгін Қазақстанда маңызды күн, мәжіліс парламент сайлау өткізіп жатырмыз. Біздің әскери бөлімде 479 сайлау учаскесі орналасқан. Сайлау бастады, дұрыс бәрі өткізіліп отыр. Сайлау учаскесінде барлық жағдай талапқа сай деп айтуға толық негіз бар. Елімізде ұлттық ұланның құрылғанына 29 жыл толуымен тұспа түс келген маңызды науқанда бір атаның баласындай ұйымшылдық танытқан әскери қызметшілер жүрек қалауымен дауыс берді. Ұлықпан Рүстем Ишжанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы. Өңірде 100-ден астам ұлт пен ұлыс өкілдері тұрады. Олардың тілі мен ділі өзге болғанымен арман тілегі бірі. Бас Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері саяси науқанда белсенділік танытып, мемлекеттің тыныштығы мен кемел келешегі үшін таңдау жасады. Біз дәл қазір Жайық Пресс Медиа Холдингінің ғимаратында тұрмыз. Бұл жерде нөмірі 467-ші сайлау учаскесі орналасқан. Таң ала кеуімнен дауыс беру басталып кетті. Бұл жерде тұрғылықты мекен жайы бойынша 2362 сайлаушы дауыс бере алады. Саяси науқан кезінде өңірдің этномәдени бірлестік өкілдері де белсенділік танытуда. Тұрақтылықтың алтын діңгегі татулық. Елдегі елеулі оқиға кезінде әрбір қазақстандықтың пікірі маңызды. Сондықтан ассамблея мүшелері тұрғындарды саяси науқанға атсалысуға шақырады. На своем избирательном участке. Таңсәріден өз сайлау учаскеме дауыс беруге келдім. Сондай-ақ, біз бүгін Нұр-Сұлтан қаласына мәжіліс депутаттарын дауыс беру үшін ұшақпен ұшып барамыз. Барлық ассамблеялықтар сол жерден табылады. Бұл біз үшін үлкен мақтаныш. Қазақ жері бірлік пен ынтымақтастықтың қара шаңырағын айналды. Жүздеген ұлт пен ұлыс өкілдері ауызбіршілікте болып, мемлекеттің тұғырын берік ұстауға күш салып келеді. Елдегі саяси және экономикалық тұрақтылықты сақтау үшін бүгін дауыс береміз, дейді ассамблея мүшелері. Біз бұл жылғы үлкен үміт артып отырмыз. Елімізде бүгін тарихи күн. Тәуелсіз мемлекетімізде ұлттар арасындағы достық қарым-қатынас нығайды. Әр ұлт төл мәдениетін дамытып келеді. Әр адамның дауыс беру өте маңызды. Сағат тілігі 7-ні көрсетіп, есік ашылғаннан ақ дауыс беруге ниет еткендер қатары бір сая басымады. Алғашқы дауыс бергендердің қатарында қала тұрғыны Әжгерей Сиражов та бар. Немерелерінің жарқын болашағы үшін таңдауымды жасадым, дейді ол. Адамның міндеті ғой, келіп дауыс беру деген. Сондықтан бізде сол міндетті оғасын келіп, дауыс беріп атымыз, ол біздің болашағымызды шешеді. Өмірдің намына қиыншылығынан кетіп, Қазақстанда жақсы болсын, жақсы тұрсын дейміз, жұмыс болсын дейміз. Бүкіл осы қанша қалып тұрады, соның бәріне. Қауіпті індетке байланысты сайлау учаскесінде барлық санитарлық талаптар қатаң сақталуда. Барлық коронавирусқа қатысты алдын ала шаралар жүргізілді. Яғни сайлау учаскесі өз жұмысын бастамастан бұрын біздің учаскеде кварцтық аппаратпен, яғни зарарсыздандыру жұмыстары жүргізілді. Барлық сайлау комиссиясының мүшелері толыққанды қорғаныс құралдарымен қамтылған. Оны қалалық сайлау комиссиясы барлығын қамтамасыз етті. Айта кетейік, дауыс беру кешкі 20:00-ге дейін жалғасады. Гүлсара Мұратова, Мұратбаев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы. Аудандардан ақпарат айтайық. Ешкітау етегіндегі еңселі ел мемлекетіміз үшін маңызды іс-шараға белсенді қатысуда. Тасқала ауданы бойынша ашылған сайлау учаскелерінің жұмысы барлық санитарлық талаптарға сай жүргізілуде. Тасқала ауданы бойынша таңғы сағат 7-де 22 сайлау учаскесі өз жұмысын бастады. Олардың 5-і аудан орталығында орналасқан. Жалпы сайлаушылардың саны 11417 адам. Дауыс берудің талапқа сай өтуін 215 байқаушы қадағалауда. Аудандық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Асқар Нұрмақыптың айтуынша, барлық учаскелер қажетті құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан халықтың белсенділігі жоғары. Ел дауыс беретіндерге учаскелік сайлау комиссиясының мүшесі, екі мүшесі арыздары бойынша барып дауыстарын алады. Санитарлық жағдайлардың бәрі сақталып жатыр. Ол жөнінде учаскелік сайлау комиссияларының өздерінің шешімдері шығарылды. Жұман еліндегі саяси науқанның өткізілу барысын білейік. Дәл қазір Ақжайық аудандық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Жаслан Макашев бізбен байланысқа шығуға дайын. Біз сізді тыңдап тұрмыз.
Ажайық ауданы бойынша 47 сайлау учаскесінде 23263 сайлаушы тіркеліп отыр. Соңғы сағат 12-ге алған мәліметіміз бойынша ауа райының қолайсыздығына қарамастан сайлау учаскелеріне 13981 сайлаушы келіп дауыстарын берді. Ол сайлауға келуші көрсеткіші бойынша 61%-ді құрап отыр. Соның ішінде үйден дауыс берген сайлаушылардың саны 102. Барлық сайлау учаскелерінде карантиндік нормалар сақталған, сақтық құралдарымен толық қамтылған. Қазіргі таңда сайлау учаскелерінде сайлау заңнамалары бойынша заңбұзушылық фактілері орын алған жоқ. Теректі ауданында да сайлау учаскелеріне ағылған жұрттың қарасы қалың, сайлаушылардың белсенділігі жоғары екендігі жөнінде ақпарат алып отырмыз. Аудандық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Армат Байғазиевтің өз аузынан естейік. Армат Амангелдіұлы, сіз байланыстасыз. Директор ауданы бойынша 42 сайлау учаскесі өз жұмыстарын істеуде. Әр сайлау учаскесі санитарлық талаптарына сай тегін маска, қаламсаптар таратылуда. Келген сайлаушыларымызға әр сайлау учаскесінде барлық аудан бойынша 80 байқаушы тіркеліп өз жұмыстарын жүргізіп отыр. Қазіргі таңда сайлау заң аясында өтуде, заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Барлығы аудан бойынша 26615 сайлаушы тіркелсе, қазіргі таңда 18444 адам өз дауыстарын берді. Қадірлі көрермендер, дауыс беру орындарына бармағандарыңыз болса, өздеріңізде азаматтық ұстанымдарыңызды танытып, өз таңдауларыңызды жасауды ұмытпаңыздар. Сайлау учаскелері сағат кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Күндеріңіз сәтті өтсін. Ал біз алдағы сағаттарда да саяси науқанның өңірдегі өткізілу барысын хабарлап отырамыз. Ақжайық телеарнасынан көз жазбаңыздар.